Қайырлы кеш, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәуліктің мерекелік саны. Студияда Гүлбаш Наққатова. Бүгін Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні. Елде бұл мереке осымен 7-ші жыл қатарынан аталып өтіп жатыр. 2011 жылы желтоқсанда Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен күшіне енген заң бойынша бұл күн мемлекеттік мереке болып белгіленген. Биыл бұл күн сенбіге деп келгендіктен мейрам күндері туралы заңға сәйкес одан кейінгі жұмыс күні, яғни 3-ші желтоқсан Қазақстанда демалыс күні болып жарияланған. Осы мереке күнтізбеге енгелі бері қалыптасқан дәстүр бойынша ел көлемінде мекемелер мен оқу орындарында Нұрсұлтан Назарбаевтың өмірі мен қызметіне арналған түрлі шаралар өткізіледі. Биылғы мереке қарсаңында президент Назарбаев Астанада режиссер Ақан Сатаевтың елбасы жолы Астана фильмін көруге барды деп хабарлайды президенттің баспасөз қызметі. Бұл шығарма Назарбаев туралы түсірілген елбасы жолы киноэпопеясының бір бөлігі. Қазақстанда Назарбаевтың есімі Астана халықаралық әуежайына, Алматыдағы орталық көшеге, университет кітапханаларға берілген. Елде Назарбаев зияткерлік мектептері желісі бар. Бірнеше қалада тұңғыш президентке ескерткіштер орнатылып, мұражайлар, саябақтар ашылған. 1991 жылдың 1-ші желтоқсанында Қазақстан тарихында тұңғыш рет бүкіл халықтық сайлау өтті. Яғни тәуелсіздік тарихындағы ең шешуші қадамның бірі тұңғыш президент сайлау еді. Тарихи сайлау бір күнде, бір ғана сәтте бола салған жоқ. Алдымен 1991 жылдың 16-шы қазанында Жоғарғы кеңес Қазақ СССР президентін сайлау туралы заңды қабылдады. Осы заңмен бірге 1991 жылдың 1-ші желтоқсанын Қазақ СССР президентін сайлау күні ретінде белгіленген қаулы да шықты. Осылайша Қазақстан тарихында тұңғыш рет республика басшысын жалпыға бірдей тең және төте сайлау құқығы негізінде жасырын дауыс беру арқылы таңдауға жағдай жасалды. Ал 1-ші желтоқсан күні ел тарихындағы тұңғыш жалпы халықтық сайлауда Нұрсұлтан Назарбаевқа дауыс беруге қатысушылардың саны 98.178% құрады. Осылайша Нұрсұлтан Назарбаев барша халық сайлаған Қазақстанның президенті мандатын алғаш рет иеленді. Тұңғыш президентінің қызметіне ресми кірісуі мен елбасының ант беру рәсімі 1991 жылдың 10-ші желтоқсанында өтті. Ал осыдан 6 күн өткенде Қазақстан Республикасы әлемге өз тәуелсіздігін жариялады. Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаев болашақ ұрпаққа арналған хат жазды деп хабарлайды Қазақпарат. Бүгін Астанада өткен Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының 10 жылдығына арналған форумда оқушылар елбасына уақыт капсуласын ұсынып, аталмыш мектеп түлектеріне аманат хат жазып қалдыруды сұрады. Осында ерекше маңызды мейрам күні алғашқы зияткерлік мектепке уақыт капсуласын табыс еткіміз келеді. Осыған байланысты Назарбаев зияткерлік мектептерінің 2068 жылғы түлектеріне аманат хат жазып қалдыруды өтінеміз деді аталған мектептің түлегі. Назарбаев университеті студенті Абылай Сатылхан. Мемлекет басшысы жастардың сұрауына қолдау білдірді. Бұл 2068 жылғы ұрпаққа арналған қазақта 50 жылда ел жаңа деген сөз бар. Ол кезде жаңа технологиялар болады. Адамдар 100-120 жыл жасауы мүмкін. Сондықтан Құдай бұйырса, осы жетістіктерді сол кезде көресіздер. Бұл хатты ашып оқисыздар деді Нұрсұлтан Назарбаев. Ресейдің көрші Омбы облысында әскери пойыз тізбегінің 21 жүк вагоны аударылып қалды. Бұл жөнінде ТАСС хабарлайды. Оқиға бүгін түнде Свердловск Шойын жолында болған, барлығы 71 вагон рельстен шығып қалған. Соның 21-і аударылды. 5 цистернаға мазут тиелген, бірақ сұйықтық төгілмеген. Қаза тапқан, зардап шеккенде ешкім жоқ. Әзірге төтенше оқиғаның себеп салдары белгісіз. Әскери пойыз зауытқа жөндеуге әскери техникаларды алып бара жатқан. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. АқШ-та 95 жасқа қараған шағында елдің 41-ші президенті болған үлкен Джордж Буш өмірден озды деп хабарлайды Қазақпарат. Нью-Йорк Таймсқа сілтеме жасап. Еске сала кетейік, биыл сәуір айында АқШ-тың 41-ші президентінің жұбайы Барбара Буш та қайтыс болған еді. Бұрынғы президент Паркинсон ауруына шалдыққан болатын, соның салдарынан мүгедектік арбасына да таңылған. Үлкен Буш Рональд Рейганнан кейін 1989 жылдан 93 жылға дейін Американы басқарды. Оның тұсында әлемдегі айтулы оқиғалар орын алды. Атап айтқанда Берлин қабырғасы құлап, КСРО ыдыраған. Оның үлкен ұлы кіші Джордж Буш, Билл Клинтоннан кейін елдің 43-ші президенті болған.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан Саломе Зурабишвилиді Грузия президенті лауазымына сайлануымен құттықтап жеделхат жолдады деп хабарлайды BNews.kz. Ақорданың ресми сайтына сілтеме жасап. Өткен сайлаудағы жеңісіңіз ел азаматтарының сізге деген сенімі мен қолдауының сондай-ақ Грузияның жаңа жетістіктері мен елдеріңіздің одан әрі өркендеуіне деген үмітін сізбен байланыстыруының айқын дәлелі. Елдеріміз арасындағы дәстүрлі достық пен түсінісушілікке негізделген өзара тиімді ынтымақтастық халықтарымыздың игілігі үшін алдағы уақытта да нығая түсетініне кәміл сенемін делінген жеделхатта. Нұрсұлтан Назарбаев Зурабишвилиге зор денсаулық, амандық, жауапты қызметіне табыс, ал достас Грузия халқына бақ береке тіледі. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне орай 1 мен 3 желтоқсан аралығында облыстық полиция департаменті күшейтілген тәртіпте жұмыс жасайды. Қоғамдық тәртіпті қадағалауға өңірде мыңдаған полиция қызметкері жұмылдырылған. Тәртіп сақшылары мереке күндері есепте тұрған адамдарды тексеріп, көшелерді бақылайды. Ақтөбе облысы полиция департаменті қызметкерлері тұңғыш президент күнін мейрамдау қарсаңында күшейтілген тәртіппен жұмыс атқаруда. Осы күндері полиция қызметкерлері есепте тұрған адамдарды тексереді, және де көшедегі қоғамдық тәртіпті бұзған бұзушылықтарға жол бермейді. Осы мейрам күндері полиция қызметкерлері күшейтілген мерзімде қызмет атқарады. Мереке күндерінің өңірде тыныш өтуін облыстық полиция департаменті жеке құрамының 30%, оған қоса ұлттық ұланның 130 әскері қадағалайды. Қосымша 150 тәртіптік сақшы демалыс күндері қала көшелерін бақылауға алады. Саяжайлар да полиция қызметкерлерінің жеті бақылауында. Полицейлер қоғамдық тәртіпті сақтау мен қауіпсіз жол қозғалысын қамтамасыз етуден өзге коммуналдық қызметтерге көмек көрсетуге де жұмылдырылады. Облыстық полиция қызметі тұрғындарға аязды күндер мен көктайғақта алыс жолға шықпай сақтануды ескертеді. Тұңғыш президент күн Нұрақтөбе ауданының тұрғындары мерекелік көңіл күймен атап өтті. Алматы ауданының әкімдігі тұрғындарға арнап концерт ұйымдастырып, бірқатар аудандарда сауда нысандарын ашты. Елбасымыздың өздерің жақсы білесіздер, осы аз ғана жылдар тәуелсіздігімізге болса да көптеген талай биік белестерді бағындырып, халықаралық аренада өзі кеңінен орын алғанын білесіздер. Сондықтан елбасы туралы қазір көптеген ән айтылады. Халыққа кеңірек көңіл күй сыйлау мақсатында мерекелік шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Нұрақтөбе ауданының тұрғындары қыстың алғашқы күнінде тұңғыш президент күнін тойлауға Дина сауда үйінің алдындағы алаңға жиналды. Ән мен күй тыңдап, би билеп көңілді мерекелік шараның куәсі болды. Сахна төрін Қазақтың ұлттық билері мен мың бұралған бишілер әрледі. Бұл күні тек қана патриоттық және елбасы туралы әндер шырқалды. Жас өнерпаздармен қатар аға буын өкілдері де өнерлерін паш етті. Жаңағы күнін атап өту барлық жерде өтіп жатыр. Енді президенттің биылғы жолдауы халықтың әлеуметтік жағдайына көптеген көңіл бөлді. Мынау әлеуметтік жағдайды жақсарту, тарифтерді өзгерту, халықтың айлығын көтеру, үйменің мәселесі, тағы да сондай мәселелердің бәрін жолдауында айтты. Оның жылда да жолдау қолдайды, бірақ биыл сол президент министрлерге тікелей тапсырып, осының орындалуын жауапкершілік деп, бұда халыққа жасап жатқан үлкен, осы халыққа жасап жатқан қамқорлық деп түсінуіміз керек. Енді мынау ұлдарының жеті қыры деп жатыр. Соның батырларымыз, хандарымыз, халықтарымыз осы кең даланы біздің халқымызға осындай бейбітшілік өмір сүру үшін бізге осындай ұрпаққа мұра қалдырды. Өнерпаздармен бірге сахна төріне аудан тұрғындары да шығып, халықты айтулы мерекелерімен құттықтады. Ел ағалары елбасының саясаты мен оның елге жасаған ерен еңбегін сөз етті. Бүгін Алматы ауданы мына еліміздің тұңғыш президент күніне арналған арнауына байланысты бірқатар мерекелік шаралар ұйымдастырып жатыр. Ол мінекей Нұрсети ауданында мерекелік шара, және орталық базардың қасында болып жатыр мерекелік шара, және Заречный бір елді мекенінде супермаркет Светофор ашылып жатыр. Қазір қала әкімі ашамыз. Содан келесі Малышка районында торговый дом жаңа ашылады. Және де мына Желянкі дейміз, мына Қарғалыда Темірлан сауда орталығы ашылады.
Мерекелік шаралармен қатар қаланың көне бөлігінде Қарғалы және Заречный бір аудандарында ірі сауда орталықтары ашылды. Гүлнара Жолжанова, Сергей Калашников, Тәулік. Металлург мәдениет үйінде тұңғыш президент күніне арналған мерекелік концерт өтті. Елін сүйген елбасы атты мәдени бағдарламаны тамашалауға Ақтөбе ферроқорытпа зауытының жұмысшылары мен белсенді жастар сондай-ақ қала тұрғындары келді. Ғани Жолдаспай 8 жаста, нөмірі 18-ші орта мектебінде оқиды. Алғыр оқушы бос уақытында ән айтады. Мектепте ұйымдастырылатын түрлі мәдени шаралардың белсенді қатысушысы. Жақында өткен Айналайын 2018 өнер фестивалінің бокал жанры бойынша жүлдегері. Бүгінгі концертте Ғани екі әнін орындады. Мен қазақ, ассалаума алейкум, анасым қартаймасы. Асыл әжем. Айналайын 2018. Олейін айттым, бірінші орын алдым. Баласының өнерін тамашалауға келген Марат Тұяғып өте көңілді жерлестерін мерекемен құттықтауды ұмытпады. Ол Ақтөбе ферроқорытпа зауытында 6 жылдан бері балқытушы болып жұмыс жасайды. Мамандығы өнермен мүлде сәйкес келмесе де Марат әнбиді жақсы көреді. Сол себепті олының әрбір жетістігін мақтан тұтады, қолдап концерттеріне қатысып отырады. Ал бүгінгі мына елбасымыздың тұңғыш президентіміздің мерекесі құтты болсын. Аспанымыз ашық, еліміз, жұртымыз аман болсын, тыныш болсын. Біз осы паста әрбір мерекеде үй ішімізбен осы мерекені қолдаймыз. Осы мерекеге мен бүгін баламда келіп тұрым, концертке өлең айтады. Отбасымызбен, үй ішімізбен жақсылап тойлаймыз, қарсаламыз. Жұртымыз аман, еліміз тыныш болсын. Бүгінгі концертте 10-ға жоқ би ұжымдары би билеп, күміс көмей әншілер әсем әуендерін әуелетті. Ұлттық аспаптардың семелдеуімен күй тартылды. Тұңғыш президент күніне арналған салтанатты концерт жиналған қауымның көңілінен шықты. Қазақстандықтар үшін қолдаймын. Барша халықтар аман болсын, тыныш болсын, нанымыз көп болсын. Айтарым болсын. Жағдайым жақсы. Осы президент аман болсын. Ел тыныш болсын. Тұңғыш президентіміздің мейрамы құтты болсын. Еліміз аман болсын, халқымыз тыныш болсын, нанымыз көп болсын. Бейбітшілік бәрімізге. Қазақстанды жақсы деп елестетем, болашақта бұдан да зор болады деп. Ел басымыз аман болсын. Қазақстандықтарды, барша қазақстандықтарды мейрамдарымен құттықтаймын. Аспанымыз ашық, еліміз тыныш болсын. Қалай тойлайсыздар бұл мейрамды? Жақсы, жақсы, жақсы. Жақсы, көңіл күймен болсын. Біздің халқымызға мейрам тілекті болсын, және де олардың беттерінде кілең күлкі болсын деп ойлаймын. Және де біздің Нұрсұлтан Назарбаевтың арқасында біз мынандай концертте ойнаймыз. Барлық қазақ елін құттықтаймын мейраммен. Мейрам құтты болсын, бәріңіз, достарыңызбен, отбасыларыңызбен жақсы өткізіңіздер. Осы тәуелсіздіктің алғанына 26 жыл болды. Осындай концерт болып жатыр. Мен бірінші шығып тұрмын осындай арқасында. Президенттің арқасында осында жетістікке жетіп отырмын. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Тұңғыш президент күніне орай бүгін қазақтың ұлттық спорт түрлері дәріптелді. Қобыланды батыр атындағы орталық стадион алдында жастар асық атып, арқан тартты, жамбы атудан сайысты. Ұлттық спортты ұлықтаған сайысқа 50-ге жуық қала тұрғыны қатысты. Тәуелсіздіктің арқасында қазақ халқының ежелгі дәстүрлерімен бірге ұлттық спорт түрлері де жаңғыра бастады. Ұлттық спорт түрлері ерекше басымдыққа ие болуда. Бүгінгі жарыс осыған дәлел. Себебі осындай жарыстардан үздіктер іріктеліп, ел намысын әлемдік додаларда қорғайтын жастар шығады. Тартысты жарыс өтті. Асық атудан да енді көп жаңағы балдар қатысып, өзіміздің ұлттық ойынымыз ғой енді, соған жақсы қызығушылық білдірді. Жамбы атудан да көп адамдар келді жаңағы, жақсы қызығушылық білдірді. Соны енді мына жаңа көріп атсыздар, марапаттап жатыр. Бірінші, екінші, үшінші орынға жаңағыдай. Бірінші орынға жаңағы мына бір сағаттай атқа мінгізу
тегін, және екінші, үшінші орынға жаңа ұлттық спорт түрлерінен шыққан жаңағы жақсы кітап бар, ішінде бүкіл ұлттық спорт түрлерінің жаңағы нормативтері бар, бүкіл сондай бір кітаптар сыйладық. Жарыстың жүлде қоры да қомақты. Жеңімпаздарға ұлттық спорт мектебінде атқа мініп жаттығуға тегін сертификаттар мен ұлттық спорт түрлері туралы баяндайтын кітаптар үлестірілді. Ұйымдастырушылардың сөзінше, мұндай ұлттық спортты ұлықтайтын шаралар болашақта өз жалғасын таба бермек. Жұлдыз Мейірханова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Ал Қарғалы спорт мектебінде жекпе-жектен облыстық чемпионат өтті. Жасөспірім және жастар арасында өткен чемпионатқа қала және аудандардан 110 спортшы қатысты. Жарыс жеңімпазы мен жүлдегерлер Қазақстан Республикасы спорт шебері полиция майоры Руслан Мұхановты еске алуға арналған республикалық турнирге қатысуға жолдама алды. Он алты мен 18 жас аралығындағы жасөспірімдер мен 18-23 жас аралығындағы ересектер арасында өткен облыстық чемпионатта спорт шеберлері атағына лайықты жекпе-жектің нағыз майталмандары іріктелді. Қала және ауданның 110 балуаны бақ сынаған додада оза шапқандар 11 мен 13 желтоқсан аралығында Щучинск қаласында өтетін республикалық турнирге жолдама алады. Республикалық турнир Мәскеуде 30 жасында қаза тапқан Қазақстан Республикасының жекпе-жектен спорт шебері полиция майоры Руслан Мұқанов еске алуға арналады. Көкшетауында ашық турнир болатын республикалық турнирге бүгінгі отбор турнирлі бүгінгі отырған балдар арасында 16-17 жасар сосын 18-23 жастағы балдар арасында мұсақтан отқан балдар енді әрине сол Көкшетауға барады сосын сояқтан қатысқан балдар ол деген мастерске турнир Көкшетауды өтетін аяқтау өткен дәрежеге мастер спортшы беру дәрежесіне жететін олдар. Жетінші рет ұйымдастырылып отырған бұл ашық турнирде жеңіске жеткендер Көкшетауға республикалық додаға аттанады. Ол жақта облысымыздың намысын қорғап алтын медальға қол жеткізгендер Қазақстан Республикасының спорт шебері атағына ие болады. Облыстық турнирге келген үміткерлер жеңіске жететініне сенімді. Бүгінгі шара ол осы жарыс бірін біздің президентімізге арналған мейрамына жасалған жарыс. Мен осы рукопашный бойда 6 айға түсірім және бұл жарысқа өте қатты дайындалдым. Осы жарыста енді жеңіс күтемін. Үйіме алтын медальмен қайтамын деп ойлаймын. Гүлнара Жолжанова, Сергей Калашников, Тәулік. Тәуліктің мерекелік шығарылымы осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Баршаңызға мерекелік көңіл күй тілейміз. Эфирде көріскенше.